Астана қаласы нөмір 2-ші перзентханасында бір необычный дауыс шығады. Я, достар, өмірге Ағытай атамыздың ұрпағы, Темірхан әкеміздің немересі, Жамбылаттың тұяғы өмірге азап келеді. Шаңырақ көтергендеріңізге неше жыл болды? 13 жыл. Неше жыл? 13 жыл. Үйге қозына келсең де ашуланбай төсекті салып орнына жатқызды ма? Төсек салды. Достар үйіме келген кезде әрдайым шайын қойып жүгіріп етін асып жүрді ма? Асты. Осы барлығын көтерді, дұрыс қой. Қараңыздаршы, 13 жылда Жамбылат қайнағамның барша еркелігін салтанат қайынбикем көтерген екен. 13 жылда көтерген екен. Не о жерде Жамбылат салтанатты 13 минут о жерде көтеріп тұра алмайды деген да? Сіз айттыңыз ба? Барлығымыз айттық па? Керемет. Міне қараңыздаршы қандай керемет тілек айтты. Әр айтқан сөзінде қандай мағына жатыр. Тілектеріңізге көп рахмет. Енді назовите, пожалуйста, любую букву. Н. Н. Аха, Р. А. Келесі сұрақ. Қай қаладан келдіңіз? Уральск. Уральсктан келдіңіз, немен келдіңіз? УАЗик. УАЗикпен келдім дейді. Бәрекелді. Как зовут первый любовь? Ол болсын. Ол болсын. Бәрекелді. Ол болсын. Как зовут второй любовь? Ұлжан. Ұлжан. Как зовут третий любовь? Ұлбике. Ұлбике. Ұлбикен қай жерін айттың? Девочкой. А, сосын? Ну, бык это же мальчики. И не, а, кызыл деп тұрсыз.